Жаңа 2019 жылы дәрі-дәрмектен тапшылық болмайды. Қазірдің өзінде келесі жылға жоспарланған емдік заттардың 83% сатып алынған. Медициналық мекемелерге қаңтардың басынан жеткізіле бастайды. Жалпы медициналық мақсаттағы бұйымдардың тізіміне 1144 түрлі дәрі кірді. Биыл бұл тізімге жаңа емдік препараттар да қосылды. Олар ВИЧ ауруын емдейтін, туберкулез бен ағзасын ауыстырған науқастарды оңалтуға қолданылатын дәрілер. Қазір 72 миллиард теңгеге 1144 позицияның 350-і алынды. Бұл артерия, жүрек қант диабеті, онкология, гемофилия, склероз, өкпе, тыныс, демікпесі ауруларын емдейді. Ал жаңа жылдың басында қазақстандық фармзауыттар құны 50 миллиард теңге болатын 494 атауды жеткізеді. Қазақстанда аналогы жоқ 106 дәрілік зат бар. Ол тікелей шетелдік зауыттардан сатып алынатын болады. Елімізде диспансерлік есепте 45 ауру бойынша тіркелген науқас бар. Ал дәріхана иелері бұрынғыдай дәрілерге ойына келген бағаларын қоя алмады. Жаңа жылдан бастап оларды бақылау қатаяды. 1000 теңге сатылатын дәрі, басқа өңірлерде кейбір кезде 2-3 есе енді артық бағамен сатылатын. Қазір кезде бұның бәрі денсаулық сақтау министрлігімен қадағаланып отырады. Және егер науқастар өз жағынан, халқы өз жағынан осындай жағдайларды көрмеген, қолма-қол көрсе, бұл дәріханалар жазаланады.